Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Пәтер иелері кооперативі қаражаты басшының қалтасын толтырып жатыр. Нұркен Әбдіров көшесінде орналасқан нөмірі 19-ші үйдің адамдары осылай деп шағым айтуда. Алимент төлемейтін әкелер үстінен енді қылмыстық іс қозғалатын болады. Бүгін прокурорлар осылай деп мәлімдеді. Қарағанды облысының тұрғыны соғыстан қайтпаған нағашысының боласын Ресейден биыл ғана тауып алыпты. Қарағанды қаласында бір емес бірнеше отбасын алдаған алаяқ кім? Баспанаға таласып ауруға шалдыққан Дәмегүл Бостанованың пәтері кімдердің құзырына ілікті? Бұл туралы толығырақ мен Ақниет Балтанова баяндаймын. Қарағандыда пәтер иелер кооперативінің төрағасы тұрғындардың қаражатын өз қалтасына басып жатыр. Нұркен Әбдіров көшесінде орналасқан нөмірі 19-ші үйдің адамдары осылай деп шағым айтуда. Сөздерінше, кооператив бастығы ешқандай жөндеу жұмыстарын жүргізбеген көрінеді. Ортақ ақшаның қайда жаратылып жатқанын білмей, дал болған тұрғындар арнамыздан көмек сұрады. Пәтер иелері кооперативінің басшылығы ауысқаннан бері қаламыздың орталығында орналасқан мына үйдің тұрғындарынан береке кеткен. Себебі жаңа төраға атанған Евгений Сенченко жыл басынан қызметіне кіріссе де жарты жыл ішінде түк жұмыс тындырмаған көрінеді. Біздің үйіміз үшін ешқандай жөндеу жұмыстары істелмеді. Тазалық шараларын тіптен ұмыттық. Бастық өз жұмыс орнында отырмайды. Қазір де жұмысында жоқ. Жаңа басшылыққа тұрғындармен қатар пәтер иелері кооперативінің жұмыскерлері де ренжулі. Олар наурыз айынан бері жалақы алмағандарын айтады. Мекеменің бас есепшісі де жұмыскерлердің сөзін растап отыр. Оның сөзіне сенсек, кооператив төрағасы банктен ақшаны өзі шешіп алып, есепшілерге ешқандай да есеп қисап қағаздарын көрсетпейтін көрінеді. Ал сәуір айына дейін жаңа басшы 750 мың теңгені қолына алып үлгеріпті. Басшылық тарапынан маған қысым көрсетіледі. Ол үнемі жұмысқа бөтен адамдарды ертіп келіп, жанжал шығарады. Көпшіліктің көзінше мені балағаттап, ұрлық жасадым деп айыптайды. Бұдан бөлек, 2 мамыр күні маған күш көрсетіп, жұмыс орнымнан қуып шықты. Пәтер иелері мен жұмыскерлер прокуратура қызметкерлеріне арыз жазып, тұрғындардың құқығын қорғау қоғамынан да көмек сұрапты. Олар басшының бұлқылығын заңсыз деп тапқан. Мәселені шешуді қолға аламыз деген олар тұрғындарға жалпы жиналыс ұйымдастырып, төрағаны ауыстыру керектігін ұсынды. Олар ашық жиналыста кооператив басшысын қызметінен алып тастауға құқылы. Өз ақшаларының қайда кетіп жатқандығын білу үшін басшыдан есеп талап етуге де болады. Тұрғындар енді мәселені шешу үшін құқық қорғау қызметкерлерін іске араластыруда. Олар тіпті бас прокуратураға да шағым түсіруге бекініп отыр. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында өндірістік жарақат алған азамат өзіне тиісті төлем ақысын әлі ала алмай жүр. 3 жылдан бері төсекке танылған Ерлан Ерікбол Санвит Нұрстрой мердігер компаниясын бірнеше рет сотқа беріп, жеңіске жеткен. Бірақ 1 миллион теңге өндіру тиіс жас жігітке олар бақыр тиін ұстатпаған. Ал сот орындаушылары мәселеге қанық болғанымен бейқам отырған көрінеді. Енді шарасыз отбасы қайырымды жандардан көмек сұрайды. Неше жыл жату керек, неше операция жасау керек? 30 операция жасырып бар ма? Көші жете от, қазір мен бір айдан қайттан керек операция. Көз жасына ерік берген Ерлан небары 24-те ғана, бірақ өмірім осыдан 3 жыл бұрын төрдегі төсекке таңылғаннан тоқтады дейді. Балқаш қаласынан әпақ аздеп барған азамат өзінің міндетіне кірмейтін жұмысты орындау кезде үстіне ауыр қыбырғылап кеткенін айтады. Содан бері 7 рет хирургиялық ота жасалған. 2 апта не системамен тамақ құйып баған, сөйтті. Сосын 3 шлангы мен үйге жіберді. Біздің қолымыздан істемейді, бізге келмей болды деді. Ақша төлесең, другой отношение деді маған. Кабинетке, кімнің кабинетіне барасың, сөйтіп айтады маған. Ерланның әр еміне 300 мың теңге кетеді. Екінші топ мүгедегі оған тағы бедеулікті қосып, жұмысқа қабылдаған Санвит Нұрстрой мердігер компаниясынан 1 миллион теңге сұраған. Соттың үкімі де солай шыққан, бірақ айына 80 мың теңге төлеп тұруды уәде еткен басшылық бір жылдан бері оны да қысқартыпты. Бір жыл болды міне, соттың решениесі бар, 1 миллион ақша өндірген, оны да бермей қойды. Сот исполнительге барған Қарағандыда, Қазыбекский районный соттың исполнительдеріне. Олар айтады, банкрот дейді оларда.
Ал маңдайына ілген мемлекеттік туы умаждалып, қараусыз қалған ғимаратта отырған сот орындаушылар бір аптадан бері бір-біріне сілтеп, өздерін тілшілерге де әрең ұстатты. Сонда айтқандары, өздері мердігер компанияны таппай бас қатырып жүр. Төлемақының өндірілуі бос әурешілік дейді. Санвит Нұрыстыры компаниясы өз жұмысын тоқтатқан. Көрсетілген мекенжайда басқа мердігерлер жұмыс істеп жатыр. Сот орындаушылары шарасыз. Сондықтан өтемақының төленуі екі талай. Алдарынан ірі компания қаражаттың жоқтығын айтып еңіреген соң үмітін үзбеген Ерікбол әулеті қайырымды жандардан көмек сұрайды. Егер жас жігіттің тағдырына қол ұшын созамын деушілер болса, экрандағы нөмірлерге хабарласуларыңызға болады. Гүлназия Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда тағы бір үш баланың анасы далада қалудың алдында тұр. Осыдан 5 жыл бұрын сатып алған пәтердің иесі шығып, отбасыны әбден абдыратты. Таласқа түскен баспана үшін Дәмегүл Бостанова 2 жылдан бері дауласып келеді. Бірақ уайымнан мүгедек атанған әйелдің жан айқайын естір құлақ көмек қолын созатын жан жоқ. Постоянно на стрессовом состоянии, то что суды, вот эти переживания, я принимаю постоянно лекарства, у меня давление повышено, состою на учете. Дәмегүл Бостанова 2 жылдан бері жалғасып келген пәтер дауынан сал болдым деп ашынады. 2002 жылы Октябрь аудандық әкімдігінен пәтерде мезгілсіз уақыт тұруға рұқсат алған әйел жыртығын жамап, қирағанында қаладым дейді. Тіпті бұрынғы есінен қалған 100 мың теңгеден артық берешегінде өтеп келген сөзінше. Біз бұл пәтерге кіргенде не терезесі, не жөндеу жұмыстары болмаған. Бар жоқ жітігін жөндеп, қаңыраған үйді қалпына келтіріп, тіпті қарыздарын да төледік. Енді бір алаяқтың кесірінен далада қалмақпын. Дәмегүл Бостанованың айтып отырған алаяқ кісісі аяғасты иесі пайда болған үйді өзге біреулерге сатып жіберіпті. Алғашында пәтер Нина Наровенковаға тиесілі болған. Қаңыраған баспананың жөндеуіне ақша шығарғысы келмеді ме? Әйтеуір бұл үйден бас тартумен әлек болды. Бірақ араға 12 жыл салып, Наровенкованың қызы пәтерді Ордабаевтарға, ал Ордабаевтар Ырысбаевтарға сатады. Наровенкаға мен неге пәтер ақысын төлемейсіз дегенде, ол мен бұл жерде тұрмаймын, менің балаларым да мұнда тұрмайды деді. Былығы мол оқиғаға құзырлы органдағылар кірісіпті, қазір істі сот өкілдері қарастыруда. Аурухананың заңгері екінші жаққа Дәмегүл Бостанованың ауру еместігін растайтын анықтама беріпті. Аққалаттылардың бұндай ақпаратты өзгеге беруге жария етуі заңға қайшы келеді. Қазір сот Дәмегүл Бостанованы пәтерден шығару туралы үкім шығарды. Ал Дәмегүл Бостанованың балалары сағызша созылып кеткен оқиғаның кесірі анамызға ауыр тимесе екен дейді. Өйткені қатерлі ісікке шалдыққан үйдің отанасына онсыз да жедел жәрдемді жиі шақыртатын болыпты. Қан қысымы көтеріліп, жүрек мәселесі де мазалап жүрген көрінеді. У нас очень сильно болеет мама. Мы бы не хотели ее потерять и остаться на улице. Өмірінің жартысын ұстаздық қызметке арнаған Дәмегүл Бостанова кассациялық сот отырысына дайындалуда. Емхана мен жауапты мекемелердің есігін жағалаған әйел үмітті тек Фемида өкілдерінен күтеді. Ахмет Балтанова, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин». Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Отбасын құрып баланы дүниеге әкеліп, немқұрайлық танытқан әкелер мен аналар жауапкершіліктен қашып құтылмайды. Енді міндеттерін күшейту мақсатында алимент төлемегендердің фотосуреттері әрбір қоғамдық орындарда ілініп тұратын болады. Бүгін құқық қорғау органдары іс жүзінде бірнеше суреттердің қатарын халық назарына ұсынды. Тек Қарағанды қаласы бойынша 5 мыңға жуық әке алимент төлемегендер қатарында. Жауапкершілікке тартылған құжаттарда сот орындаушылар осы күнге дейін өндіре алмай жүрген көрінеді. Оның себебі өтемақы төлеушілердің көбі жұмыссыз жүргендер болып отыр. Енді жаңа заңнамаға сай сот орындаушылар екі жолмен өндірмек. Оның бірі әкімшілік сот арқылы, яғни борышкер 10 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл төлейтін болады. Ал екіншісі қылмыстық іс қозғалып 2 жыл бас бостандығынан айырылу болып табылады. Аудан прокуратурасының нұсқаулығымен сот
жаңа аталған борышкерлерді жұмысқа орналастыру үшін жұмыспен қамту бөліміне есепке қою нұсқаулық берілді. Сонымен қатар аудан прокуратурасы мен сот орындаушылар аумақтық бөлімдеріне қастық борышкерлердің көлік жүргізуші куәліктерін рұқсат мерзімін тоқтату үшін ұсыныс енгізілді. Сондай-ақ аудан прокуратурасы мен төлемі бар борышкерлердің фото бейнесілері бар хабарламалары қала бойынша орналастырылды. Аталған шара жаңа борышкерлердің алимент өндіруіне себепші болуына болады деп есептейміз. Бұрын фотосуретті интернет желілерінен көретін болсақ, енді қоғамдық орындарда, оның ішінде халық көп шоғырланған жерлерде ілінетін болады. Заң мамандары осындай нәтиже қорытынды шығарады деп пайымдап отыр. Бұндай шараларды бұрыннан қолдану керек деп ойлаймын. Осылайынан шара қолданғандары дұрыс. Өйткені осындай алимент төлемейтін әкелер өте көп болып бара жатыр. Енді осы бір нәтиже әкеледі деп ойлаймыз. Жеке тұлғаның рұқсатынсыз фотосуреттерді көпшіліктің назарына ұсыну заң қорғаушылардың айтуынша еш қарама қайшылық тудырмайды. Баласына төленетін өтемақыны төлемеген үшін жауапкершіліктен тайынған жанды жоғарғыдағыдай шара арқылы жазалау жұмысын 9-шы бапқа сүйене жасағандарында атап өтті. Айман Сағатай, Олжас Қаббас, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жол жүру ережесі баршаға ортақ, ал тәртіпті бұзатындар әкімшілік жауапқа тартылуы тиіс. Ондай жүргізушілердің қатары әсіресе түнгі мезгілдерде арта түсетін көрінеді. Арнамыздың тілшілері қаламыздың жол патрульдік полиция қызметкерлерімен бірлесе кезекшілікке шықты. Толығырақ тілші материалында. Қаламыздың кешкі өмірі қызу қозғалысқа толы болмағанымен жүргізушілер тарапынан жол ережесін бұзу жиі орын алады екен. Мәселен, шаһарымыздың орталық көшесімен жүйткіп келе жатқан Toyota маркалы мына темір тұлпардың тізгіндеушісі жарығын қосуды естен шығарғанға ұқсайды. Жол сақшылары тәртіп бұзушының көлігін тоқтатып, жүргізушіні жауапқа тартты. Көлік қожайыны көше шамдарының жарығын алданып, автомобиль жарығын қосуды ұмытқандығын айтып ақталды. Фара жақпай қалдым дейді. Не жап-жарық қала. Күндіз сияқты. Сіз қалаңыз кешті? Ондай Либоядан басында болады ғой. Жол сақшыларымен бірлесе бақылау жүргізген бір-екі сағаттың ішінде ғана бірнеше жол ережесін бұзушы анықталды. Жазадан жалтаруға тырысқан жүргізушілер саналуан сылтау айтып полиция қызметкерлерінің алдында ақталуға тырысты. Ал кейбірі таныс тамырын айтып телефон арқылы шешемін деп күшейіп, жол сақшыларын жұмыс жасауына кедергі келтіретінде көрінеді. Дегенмен заң баршаға ортақ. Жиі бұзылатын жол ережелерінің тізімінде жылдамдықты арттыру, қарсы бағыттағы жолға шығу және бағдаршам белгілерін елемеу сынды құқық бұзушылықтар бар көрінеді. Көбінесе жүргізушілер тарапынан сақтық белдігін тақпау, көлік жүргізіп келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесу, бағдаршамның тыйым салынған белгілерін ескермеу сынды құқық бұзушылық орын алады. Сонымен қатар түнгі мезгілде мас күйінде көлік тізгініне отыратын жүргізушілер де кездеседі. Қаламыздың жол патрульдік полиция полкінде 500-ден астам жол сақшылары қызмет ететін көрінеді. Олар қаламыздың барлық бөлігінде күндіз-түні тәртіпті қадағалап, тұрғындардың тыныштығын қорғайды. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері қаламызда 158 сауатсыз жарнама анықталған көрінеді. Сауатсыз дейтініміз көпшілік орындарда қойылған баннерлердегі жарнама мемлекеттік тілде дұрыс аударылмаған немесе қате жазылған. Қазақ тіліне немқұрайлы қараған кәсіпкерлер енді білімсіздіктері үшін 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін болады. Қаламызда облыстық тілдерді дамыту бөлімінің жұмысы жоспарына сай жарнамаға сауаттылық айлығы өтуде. Бұл жұмыстарға жауапты мамандар Майқұдық елді мекенінде тексеріс жұмыстарын жүргізді. Шара аясында кәсіпкерлерге кеткен қателіктер түсіндіріліп, ескертулер берілді. Жарнама иелері 2 апта уақыт ішінде олқылықтарды ретке келтірмесе, олардың үстінен прокуратура органдарына арыз түсетін болды. Ал әкімшілік құқық бұзушылық заңнамасына сәйкес сауатсыздық танытқандарға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінен 600 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Былтырғы жылы 80% жарнама түзетілді жаңағы осы біздің жүргізген жұмыстарымыздың нәтижесінде. Көпшілігі жаңағы 60-70% жарнаманы түзетпей, олар бірден алып тастайды. Және де жаңадан орналастыратын кезде біздің келісімізді алады. Бүгінгі таңда барлық жарнамалар мемлекеттік қызмет түрінде көрсетіледі, арнайы база ашылды. Орталық саябақта жас құтқарушылар атты мектеп аралық олимпиада өтті. Оған қаламыздағы білім ошақтарынан 11 команда ат салысты. 14-15 жас аралығындағы оқушылар 6 кезең бойынша бақ сынасып, кім жүйрікті анықтады.
Марина Капылновска 8 сынып оқушысы. Ол сайысқа номер 32 мектептің атынан қатысуда. Осы олимпиадаға қатысу үшін Марина алдымен арнайы тест тапсырып, одан сүрінбей өтіпті. Қатысып тұрғаныма бірінші жыл, ал мектебіміз үшінші жыл қатысуда. Менің ойымша осындай шараларға жастар көптен қызығады. Өте қажет деп ойлаймын. Сайысқа бар күшімізді салдық. Жеңіс біздікі. Жеңістің туын көтеруге үмітті Маринаның командасынан басқа тағы 10 топ болған еді. Олар 6 кезеңнен сүрінбей өтуге сенімді. Барлығы дерлік экстремалды оқиғалардың алдын алуға дайын, салауатты өмір салтын ұстанған жастар. Болған төтенше жағдайларға, сол зардап төтенше жағдайлардан зардап шеккен азаматтарымызға, азаматшаларымызға алғашқы көмек көрсету, медициналық және де төтенше жағдайлардан алғашқы көмек көрсету не үйрету. Сонымен қатар құтқарушы мамандықтарына бағыттау негізі мақсаты болып есептеледі. 12 жылдан бері өтіп келген шараға қатысушылар саны жыл сайын артуда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жарыс әлі де жалғасын табады. Ажар Молдашева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 9 мамыр жеңіс күніне орай майдангер Қарағанды қаласының құрметті азаматы Қабеш Бекеновті туысқандары мен жақындары арнайы келіп құттықтады. 90 жасқа келген ақсақал қос мерейтойды бірге атап өтуде қалалық мәслихат депутаттары да ардагердің қос қуанышына ортақ болды. Соғыстағы жеңіс ең жоғарғы сыйлық. Сіздің азаматтық ұстанымыңыз бен белсенділігіңіз үшін үлкен рахмет. Сізге мықты денсаулық, ұрпағыңыз өсіп өркендеп, барлық жағынан толағай жетістіктерге жете беруіңізге тілектеспін. Қабеш Бекенов жеңіс күнін Прага қаласында қарсы алады. Тәжірибелі десант Еуропаның бірнеше елдерін басып өтті. Жеңіс күніне жету үшін сансыз адам құрбан болды. 1945 жылы мамырдан соң әскерлер жан-жаққа таратылып, кеңес армиясы жүріп өткен елдерде әскери әрекеттер жедел аяқталды дейді ардагер. Ол кезде кеңес әскері немістермен соғысып жатқанымен көптеген елдерде әскери әрекеттер тоқтатылды. Чехословакияда 13 мамырда жеңіс күнін тойлады. Мамырдың 9-нан 13-іне дейін біраз жолдастарымызбен жолықтық. Соғыстың соңғы сәттеріндегі сарбаздардың өлімі аянышты әрі өкінішті. Кеңес әскерлері соғыстан бос қайтқан жоқ. Жеңіспен оралған жауынгерлер қырғын соғыста талай тарихи оқиғаларға куә болды. Соғыстан соң жаяу жалпылай үйіне асыққан сарбаздар елді сағынды. Әбден қажыған жауынгерлер аш жалаңаш күйде жоғары жақтың нұсқауымен үйіне қайта бастады. Ал соғыстың соңында шет жерде әр сәрі қалған сарбаздарға оңай соққан жоқ. Біз соғысты 13 мамырда аяқтадық, елдің бәрі тойлап жатыр, ал біз сонда да окопта блиндажда жаттық. Чехословакия біздің одақтастарымыз болғандықтан Сталин халыққа мүлдем тиіспеуге бұйрық берді. Алайда немістер біздің окоптар арқылы өтіп, жауынгерлерді атып кетіп жатты. Әрине қарама қайшылықтар көп болды ғой. Кейінгі ұрпаққа енді соғысты қайта көрсетпесін. Бейбіт өмірде еліміз аман өркендеп, жақсы күндер жалғасса екен деген тілекті әрдайым тілеп отырамын дейді қария. Жаңабек Наров, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соғысқа қатысқан ардагерлерімізге өздерінің шексіз алғыстарын Березнеке демалыс үйінің басшылары білдірді. Жеңістің 70 жылдығына ұйымдастырушылар тыл ардагерлері мен майдангерлерді шақырды. Бұл шарадан біздің ұжымда тыс қалған жоқ. Телеарнамыздың басшылары ардагерлерді аталған демалыс кешеніне барып қайту үшін арнайы көлікпен қамтамасыз етті. Березники санаториясына шақырылған ардагерлер жайлы көлікпен жеткізілді. Қонақтарды демалыс үйінің басшылары құшақ жая қарсы алды. Майдангерлер өлені, безендірілген шарлар ардагерлердің көзіне қуаныш сыйласа, бірі көзіне жас алды. Тыл ардагері Валентина Клименко демалыс үйінің шақыруын қуана қабылдады. Жасына қарамастан майдангердің бойында күш-қуат жеткілікті. Көбінесе өлең жазып, сол әндерін бастан кешкен өміріне арнаған. Валентина Павловна көзіне жас ала отырып, соғыс жылдары мен әкесін еске алады. Әкесінен қалған жалғыз естелік майданнан келген хат. Хатты көзінің қарашығындай сақтап келеді. Бізді осы санаторияға шақырғандары үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Біздің елімізде тыныштық орнады, бірақ батырларымыз мәңгі есімізде қалады. Шақырғандарына қуаныштымыз, бізге өте ұнады.
Санатория басшылығы сыйлы ардагерлерімізге салтанатты шара ұйымдастырды. Қонақтарды жергілікті әкім Раушан Жукенова да құттықтады. Дастархан басында дәмді астар беріліп қана қоймай, караоке залында ән тыңдап, сол әндерді орындап көңіл көтерді. Кейбіреулері тіпті жастық шақтарын еске алып биледі. Біз бүгін жалпы саны 13 тыларды шақырып отырмыз. Онда соғысқа қатысқандары да бар. Біз демеушілерге де алғысымызды білдіреміз. Бірінші Қарағанды телеарнасына да рахмет. Ардагерлерге арналған осындай қайырымдылық акциялар ұйымдастыру біздің міндетіміз. Бұндай кездесулер әлі де жалғасын табады дейді санатория басшылығы. Ажар Молдашева, Жаслан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының тұрғыны соғыстан қайтпаған нағашысының моласын Ресейден биыл ғана тауып алыпты. Жерлесіміз Қамысбай Қайырбаев 1943 жылы Орлов облысындағы ауыр шайқаста құрбан болған. Батырдың туысқандары қаншама жыл бойы ол туралы нақты деректі таба алмаған. Жауынгерді майдангерлерді іздеу жұмыс тауып тауып берді. Батырдың жақындары оның мазарына барып тағзым етіп қайтты. Қамысбай Қайырбаев 1916 жылы Қарағандыда туған. Туысқандарының айтуынша, өжетте батыл азамат болатын. Ол майданда Орлов облысындағы 137-ші атқыштар дивизиясының құрамында соғысады. 1943 жылы сержант Қайырбаев кезекті айқаста ерлікпен қаза тауып, Никольск ауылында жерленеді. Сол жердегі мемориалды ескерткіш тақтаға қаһарманның аты да жазылған. Батырдың жиені Назипа Хамзина мұндай тосын жаңалыққа басында сенбеген. Артынан іздеп барған қазақстандықтарды Никольскінің жергілікті тұрғындары ардақтап қарсы алды. Олар келген қонақтарды екі күндік тұратын қонақжай көлікпен жолбасшымен де қамтамасыз еткен. Тіпті 9 мамырда Қазақстаннан барғандарға еліміздің әнұранын ойнаған. Көңілім толып қайтты. Не дегенмен нағашым атаусыз қалған жоқ екен. Өзінің шешесі мен қарындасы апасының жанына топырағын салып, бүгін сол рәсімін жасадым. Ауылдағы майдангерлер мемориалының басында молла Қамысбай Қайырбайұлының рухына құран бағыштады. Сарбаздарды еске алу рәсіміне Бұқар Жырау аудандық қорғаныс бөлімінің басшысы Ернар Әбдірахманов та қатысты. Әбдірахманов соғыста ерлікпен қаза тауып елімізді сыртқы жаудан қорғап қалған азаматтардың рухын ардақтау міндет екенін де атап өтті. Шара аясында майдангерлердің құрметіне автоматтан салют атылды. Жауынгерлерді еске алу рәсімінен соң жергілікті мешітте ас берілді. Біздер өз көзімізбен көрмегенше сенген жоқпыз. Сол жерде біздің атамызбен бірге бірнеше қазақстандық жерленіпті. Шет жерде біздің әнұранымыз ойнап, көк туымыз желбірегенде бойындағы қанын тасып тулайды екен. Тіпті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Батырдың туысқандары Ресейге барып қайту үшін біраз шығынданған. Дегенмен атасының мазарын тауып, оның ерлігін өз құлағымен естігендерін емес. Енді туысқандары ұмытылып қалған аталарының ескерусіз қалмағандығын көріп, көңілдері жайланды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.